Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Алмат Хамид, сурдо аудармада Айгүл Жумашқызы. Бүгінгі хабарда көретіндеріңіз. Дағдарыста дамуда қарқынын сақтай алды. Алмат облысы экономикалық көрсеткіштері бойынша алдыңғы төрттікте. Іздегенге сұраған, Сұраншы Батыр ауылында мәдениет үйі салына бастады. Жұмыспен қамтудың жол картасы сеп. Ақынның аты өлмейді. Биыл поэзия қағаны Жұматай Жақпаевтың туғанына 75 жыл. Дағдарыста да даму қарқынын сақтай алды. Алматы облысы экономикалық көрсеткіштері бойынша алдыңғы төрттікте. Бұл туралы бүгін үкімет отырысында белгілі болды. Онда еліміздің қаңтар мамыр айларындағы әлеуметтік экономикалық дамуы қаралды. 2020 жылдың 5 айының қорытындысы бойынша 4 өңірде негізгі көрсеткіштер бойынша әлеуметтік экономикалық дамудың озық қарқынын қамтамасыз етілген. Бұл Қарағанды, солтүстік Қазақстан, Алматы және Қостанай облыстары. Өте жақсы көрсеткіштер. Облыс озық төрттікке экономикадағы оң көрсеткіштермен еніп отыр. Негізгі салаларда өсім бар. Атап айтсақ, өнеркәсіп өндірісі 5-2, ауыл шаруашылығы 2-2, құрылыс жұмыстары 3-6% өскен. 354-те 6000 шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілді. 168 миллиард теңге инвестиция тартылды. Бұл туралы облыс әкімі Амандық Ғаббасұлы үкіметтің онлайн отырысында баяндады. Жұмыспен қамтудың жол картасының іске асыруға облысқа 109,2 миллиард теңге бөлінді. Жоспарланған 977 жобаның 958-інде жұмыс толық басталды. Бағдарлама аясында оның 10 мың жұмыс орны құрылып, оның 5 мыңнан астам жұмысшылар жұмыспен қамыту орталықтары арқылы бағытталды. Бес айда Алматы облысынан мемлекет бюджетіне 203,2 миллиард теңге түсім түсті. Оның 107 миллиарды жергілікті қазынаға құйылды. Мемлекеттен бөлінген 233 миллиард теңгенің 97% игерілді. Қалған қаражат жыл соңына дейін 100%-ға орындалады. Это темп надо держать. Осы қарқынды ұстап тұру керек. Әкім жауапты тұлғалардан жұмыста баяулатпауды талап етті. Басты мәселе баспана беру, жоспардағы нысандар, мақсатты бөлінген қаржыларды игеру. Амандық Ғаббасұлы басымды бағыттарды да тізді. Инвестпортфельдегі жобалар іріктелді. Тұрақтандыру қорына 2 миллиард теңге бөлініп, әлеуметтік маңызды тауарлар бағасы ырықтандырылды. Ауыл шаруашылық саласында да ілкімді істер көп. Егіншіліктегі екпінді жұмыс бәсеңсімеуі тиіс, дейді өңір басшысы. Еккен, егіннің бәрін дұрыстап өсіру керек, собрать урожай. И самое главное, перерабатывающая промышленность. Қайта өңдеу өнеркәсібін қолғалар кез туды. Өйткені өңірде шикізат көзі көп. Тек жолын тауып, жобаны іске асыру керек. Қарапайым экономикамен ақ ірістерге жол ашуға болады. Осылай деген облыс әкімі бұл шаруаны қолғалуды жауаптыларға тапсырды. В этом году то, что мы сдаем объекты. Биыл біз Алатсем сияқты жобаларды тапсырсақ, келесі кезекте Жетісу қойсында жобаларды бастауымыз керек. Осындай ірі жобаларды салып, іске қосуға тиіспіз. Жайзыр Айсаева, Жасұлан Шынкенже, Жетісу телеарнасы. Елде 589 полиция қызметкері коронавирус шықтырған, оның 419-ы жазылып шықты, 170-і әлі де ем алып жатыр. Карантин кезінде блокпостарда шамамен 7000 полиция қызметкері тәулік бойы қызмет етті. Бұған қоса адамдар көп жиналатын жерлерде де жаяу тексеріс жүргізіп, халықпен тікелей байланыста болды. Бұл туралы ішкі істер министрі Ерлан Тұрғынбаев айтты. Ал төтенше жағдай кезінде қандай қылмыстар көбейді, тілшіміз айтсын. Төтенше жағдай кезінде 50 мың полицей жұмысын үздіксіз атқарды. Олар 400 тосқауыл бекетпен 200 санитарлы нысанда тәртіпті қадағалады. Өлім жағдайы да тіркелді. 25 мамыр таңғы сағат 05:26-да BMW маркалы көліктің 28 жастағы жүргізушісі мас күйінде блокпостағы полиция көлігіне соғылып, салдарынан екі полиция қызметкері көз жұмды. В настоящее время было проведено служебное расследование. Қазіргі уақытта қызметтік тексеру жүргізілді. Бұқаралық ақпарат құралдарында менің бұйрығыммен 9 басшыны жазалап, үшеуі кадрлық кемшіліктерге жол берген үшін қызметінен босатылғанын жарияладық. Бұған қоса тексеру барысында фактілер анықталды. Бізде Алматы қалалық полиция департаменті бастығының күдікті Азаматовтың 21 күні, яғни жол көлік оқиғасынан 4 күн бұрын жұмыстан шығарылғаны туралы бұйрығы бар.
Жыл басынан бері елімізде қылмыс 38% азайған, әсіресе тонау, ұрлық, бұзақылық бойынша көрсеткіштер екесе төмендеген. Бірақ карантин кезінде тұрмыстық зорлық зомбылық оқиғалары 25% көбейген. Алайда 10 жәбірленушінің 2-і ғана полицияға арызданады екен. Төтенше жағдай кезінде интернет алаяқтардың да саудасы қызған. Соңғы айларда мұндай 4000-нан аса қылмыс тіркелген. Технология дамыған сайын алаяқпен ұрлықтың түрлері де көбейіп жатыр. Адамдарды алдап, олардың бағалы заттарын, малдарын ұрлап, үйлерін тонау үшін қарақшылар түрлі амалдар ойлап табуда. Технологиялық ақпараттық қылмыстармен күресу үшін полиция қызметкерлері IT мамандарын тартып, ұрлықпен алаяқты болдырмау үшін күш салып жатыр. Карантин кезінде жасөспірімдер арасындағы суицид те белең алған. Жыл басынан бері 137 бала өзіне қол салған, оның 58-і қайғылы оқиғамен аяқталған. Негізгі себеп – отбасылық проблемамен байланысты, дейді құқық қорғау органдары. Азиза Ғазезқызы, Ринат Өтеев, Нұрсултан. Іздегенге сұраған Сұраншы Батыр ауылында мәдениет үйі құрылысы басталды. Оған қоса қаңырап тұрған ескі балабақшада жаңартылып жатыр. Жұмыспен қамтудың жол картасы сеп. Жаңа нысандар, жаңа жұмыс орындары. Жұрт қуанып жатыр. Қазірдің өзінде қауырт құрылысқа бірнеше жұмыссыз тартылыпты. 2000-дай түтіні бар Сұраншы Батыр ауылында осыған дейін мәдениет үйі болмады, ескі клуб пайдалануға жарамады. Ауылдықтар мәдени іс-шараларды өткізу үшін мектеп қабырғаларын жағалайтын. Енді аймақ басшысының қолдауымен ауылдың қақ ортасынан еңселі де сәулетті жаңа мәдениет ошағының іргетасы қаланып басталды. Құрылыс құны 261 миллион теңге. Қазірге жұмыс кестеге сай жүріп жатыр. Елді мекен тұрғындарының да қуанышында шек жоқ. Нысанды биыл жыл соңында пайдалануға береміз, дейді мердігерлер. Бұрын енді Сұраншы Батыр ауылында мәдениет үйі болған жоқ. Мына облыс әкімінің бастауына көп-көп алғысымыз шексіз. Мына іс-шараның бәрі түгел мектепте өтетін, мына Сұраншы Батыр атындағы орта мектеп, Қастай ауылындағы орта мектеп. Енді қазір өзіміздің мәдениет үйіміз салынып жатыр. Мамырдың 15-інде басталды. Тапшы нелер жоқ, материалдар келіп бастады. Осы жоспарымыз осы 90 осы жылдың соңғы несі ғой, 20 жылдың 90-ына құдайым тапсырамыз. Ал мына қос қабатты ғимараттың қабырғасы сонау 80-ші жылдары қаланған. Тоқырау жылдары күтімсіз қалғандықтан сылақтары түсіп әбден ескірген. Енді міне аталмыш нысанға күрделі жөндеу жұмыстары басталды. Оған облыс қоржынынан 250 миллион теңгедей қаржы қарастырылған. Бұл ескі ғимарат өткен ғасырдың 80-ші жылдары бой көтерген. Яғни сол кезде 150 орынға шақталған балабақша болып ашылыпты. Кейін 90-шы жылдардағы тоқырау кезеңінде жұмысын тоқтатқан жабылып қалған. Енді міне қайта жаңғырып, 90 орынға шақталған заман талабына сай кең де жарық сәулетті балабақша болып қайта ашылғалы отыр. 14 мамырдан бастадық. Бүгін қазір сол 40 адам жұмыс істеп жатыр. Бүгінге дейін 14-15% жұмыс бітті. Октябрьдің аяқ жағында бітіріп береміз график бойынша. Кішкентай немерелерім, шөбірелерім өсірген, детсадқа келіп өсірген оқып. Үйренеді ғой, бар несін, білімін өшірін алып оқуға барғанша, бірінші класқа барғанша үйренеді. Облыс әкіміне көп-көп рахмет, үлкен тілегімізді, жақсы деген ниетімізді айтамыз. Мұнда жұмыспен қамту жол картасы бойынша жергілікті тұрғындар да іске тартылып, тиісті табыстарын тауып жатыр. Жұмыспен қамту бағдарламасымен міне ауыл тұрғындарының арасында 15 жігіт жұмыс атқарып жатырмыз өшірге. Құдайға тоба. Біраз жігіттер біраз ақша алып, жағдайымыз дұрысталып қалды осы жұмыске келі. Уақытылы бір мезгіл ыстық тамақ өшірден балалардың бәрі жақсы жұмыспен қамтылып, рахметін айтып жатыр. Қазіргі таңда Сұраншы Батыр ауылы бойынша бір мәдениет үйі және 90 орындық балабақша салынып жатыр. Сондағы 1394 жаңа жұмыс орнының 50%, яғни 698-і біздің аудандық халықты жұмыспен қамту арқылы алынады. Яғни бұл дегеніміз ауылдағы жергілікті халықты жұмыспен қамтуға арналады, жұмыссыздықтың алдын алу. Жалпы Жамбыл ауданында биыл жұмыспен қамту жол картасы аясында 56 жоба мақұлданып, оған 7 миллиард 169 миллион теңге қаржы қарастырылып отыр. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев,
Жетісу арнасы. Корона індеттен соң істері ілгерілете алмай жатыр. Карантин кезінде жетісулық 15 мыңнан аса кәсіпкер жұмыстарын тоқтатқан. Режим жеңілдетілсе де бизнестері қалпына келер емес. Ендігі үміттері үкіметте. Таяуда бизнестің жол картасы 2025 бағдарламасына жаңа бағыт қоспақ. Осы субсидияны жеңілдетумен кепіл проблемалары қамтылған. Өңірде 90-нан аса тамақтану орны төтенше жағдай кезінде жұмысын тоқтатқан. Солардың бірі кәсіпкер Дәурен Талипов. Бірнеше жылдан бері жеке кәсіппен айналысады. Мейрамханасынан бұрын қонағы үзілмейтін, ал карантиннен кейін келушілер сирек. Екі айға жұмысын тоқтатқан тамақтану орталығы біраз шығынға батқан. Себебі жалға алынған ғимараты коммуналдық төлемдер қалтасын қаққан. Карантинге дейін келіп жатқан қонақтар қазір жоқ. Оның бәрін қайтадан қонақтарын бәрін жинау үшін маркетингке қайтадан шығым шығару керек бізге. Жоқ дегенде енді бір жарты жылдай уақыт керек болады бір мейрамхананы өзінің жаңағы бұрынғы деңгейіне жеткізу үшін. Коммуналдық төлемдер бар. Оның басындағы несиенің төлемдері бар. Оның бәрі біраз жиналып қалды осы екі айдың ішінде. Ал Рустам Молда әкімұлы аралас жекпе-жек жаттықтырушысы, жекпе-жек академиясында құрып үлгерген. Карантин алдында бұл залда жүзге тарта бала мен кәсіби спортшы дайындалатын. Соңғы екі айдан бері жекпе-жек залы бос тұр. Сонымен қатар барбершоп, сұлулық салон өкілдері карантин кәсібімізге үлкен соққы болды деп отыр. Тұтынушыларды әрқашан маркетинг, жарнама арқылы қаншама қаражат жұмсап өзімізге қаратамыз. Қазір келушілердің 50%-ын жоғалтып алдық дейді. Кәсіпкер достарым бар, жабылып жатыр, сатып жатқан кәсіптерін, сатып жатқан қаншама достарым бар. Мынау несие жағынан бір пайыздарын жеңілдету жағынан бір көмектері болса, аяққа тез тұрып кету үшін қазақ бизнесін. Ал Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы басшылары бұл мәселені қатаң қадағалап отырғанын айтады. Тіпті бұл мәселе қазір республикалық деңгейде қарастырылып жатыр. На прошлой неделе у нас проходило совещание с участием. Өткен аптада алқа төрағасымен кездесу өткіздік. Онда коммуналдық қызметтердің төлемі, субсидия, шығындардың бір бөлігін өту бойынша мәселе талқыланды. Мүмкін оларға кәсіпкерлерді ыңғайлы тарифтік жоспармен қамтамасыз етуді қарастыру керек. Айта кетейік, бизнестің жол картасы 2025 мемлекеттік бағдарламасы аясында шағын және орта бизнес өкілдері микрокредиттеледі. Ол үшін жақын арада микро және шағын бизнесті микрокредиттеу жаңа бағыты қосылады. Жаңа бағыт 6%-дан аспайтын мөлшерлеме бойынша субсидиялауды көздейді. Несие көлемі 5 миллионнан 20 миллион теңгеге дейін. Бұл өз кезегінде микробизнес өкілдерін кең көлемде қамтуға мүмкіндік береді. Рахат Рахымжанов, Нұржан Мұханов, Жетісу арнасы. Шартарапқа шолу, бүгінде әлемде 7 миллион 200 мың аса адам коронавирус шықтырған. Дүниежүлік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індеттен 409 мың адам қайтыс болды. Дәрігерлер 3 миллион 537 мыңға жуық науқасты айықтырып, қатарға қосқан. Әлем жаңалықтарын көрейік. Италияда иммунитет мобильді қосымшасы сынақтан өткізіле бастады. Тұрғындар бағдарламаны ұялы телефонға орнатып, жеке ақпараттарды енгізуі қажет. Мекен жай міндетті. Қосымша арқылы тұрғындардың бір-бірімен байланыста болғаны тіркеледі. Кейін автоматты түрде Bluetooth кодтары алмасады. Егер коронавирус смартфон иелерінің бірінде табылса, бағдарлама өзінің барлық соңғы байланыстары туралы хабарлайды. Осылайша індетті жұқтырған азаматпен қарым-қатынаста болғандар анықталады. Атаулы мобильді бағдарлама қазір итальян және ағылшын тілдерінде қол жетімді, алдағы уақытта өзге тілдерге де аударылады. Ал Шанхай ғалымдары коронавирусты жоятын дәріні клиникалық сынақтан өткізе бастады. Бұл препаратты ғалымдар жануарларға қолданып көрген екен, нәтижелі болыпты. Енді адамдарға әсерін байқамақ. Еске салайық, зерттеу жұмыстары биыл қаңтар айында басталған. Егер бұл дәрінің тиімділігі дәлелденсе, ол коронавирусқа қарсы вакцина ретінде қолданылады. Орталық және оңтүстік Қытайда толассыз жауған жаңбырдан 1 миллион 760 мың адам зардап шекті. 9 адам қаза тауып, тағы 5-еуі із-түзсіз жоғалған. Нөсерден елдің 8 провинциясы мен автономды аудандарындағы 900 ғимарат қирапты. Тағы 13 мыңнан аса нысан зақымдалған. 114 мың гектар егістік жер бөлініп, ел экономикасы 28,8 миллиард юань көлемінде шығынға ұшырапты. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу арнасы.
Биыл жетісулық ақын Жұматай Жақпаевтың туғанына 75 жыл. Поэзия қағаны әлі де халық жадында, саңғырлы азаматтың артында қалдырған мұрасы кейінгі буынға өлшеусіз сый рухани азық. Оның жалынды жырларын жас ұрпақ ұмытпақ емес. Бұл Секен Тұрысбековтің Жұматай атты күйі. Композитор тұлғаға арнап арнайы шығарыпты. Күйде ақынның парасаттылығы мінезі, туып өскен өлкесімен кене жирен тұлпардың шабысы ұштастырылған. Автор бұл күйді әлі де дамытатынын айтады. Жұматай Жақыпбаевты ән шырқап күй тартатын, оның Ләйлә келген, Заида көрген, Жұматайдың жұппасары, Қажытай атты төрт күйі бар. Жұматай күйге құмар, күйге ғашық боп. Соған менен де жаңағы жұппасардан көрі сол жаңағы енді ол екі сияқылды, бірақ сол жерде бірден алып қайтадан өзіне басқадай қайталап, былай болса былай болса десем, Жұматайдың күйін Секеннің ғана құқысы бар өзгертуге, жөндеуге деп жаңағы сөйтіп қоятын соны. Жан жағыма қарауға үлгермей көп, өз босағам өзімнің іргем ғой деп. Асқақ келе жатушы ем, жермен емес, аспанменен жүргендей бап. Жұматайды жұрт Ләйлә аруға жазған жырларымен таныды. Шындығында Ләйлә оның жүрегінде өлеңімен қиялындаған еді. Жетісулық шайыр Алматыда бір топ жас ақынның басын қосты. Жұматай қағанатын құрды. Құрамында Әбубәкір Қайран, Есенғұл Жақыпбек, Бауыржан Жақып, Светқали Нұржан, Гүлнәр Салықбай сынды бір шоғыр талант иелері болған. Сол мектептен өткен қаламгерлер қазір қазақ поэзиясының шоқтығына айналды. Жұмекең бір күні қонаққа келді. Бәріміз өлең жазатындар сол үйге жиналдық. Жазушылар одағы ол өз алдына жұмыс істей берсін. Біз бір осы талантты Алматыдағы жас жігіттердің басын қосып, қағанат құрғым келеді. Мен өзім қаған болғым келеді. А оған Илхам деген екі орынбасары болады. Илхамдыққа біреуіне Мейірхан Ақдәулетті тағайындаймын. Екіншісіне Әбубәкір Қайран деген ақынды тағайындаймын деді. Сөйтіп екеуі Илхан болды. Қалғанымыздың барлығымызды Ноян етіп қабылдады. Ноян. Жұматай Сағадиұлы 1945 жылы Талдықорғанға қарасты Ешкөлмес ауылында дүниеге келген. Ақынның шыназан шақырып қойған есімі Жұмағұл Шора. Ол еңбек жолын кітапқана меңгерушісі болып бастаған. Қазақ мемлекеттік университетін бітірген. Талдықорған облыстық Октябрь туы газетінде, облыстық радиода және Жалын баспасында поэзия бөлімінің редакторы, Қазақстан жазушылар одағында әдеби кеңесші болды. Жұматай ағамыздың жеке өз басы туралы айтсақ, өзінің түрі де өте көркем, мінезі де көркем азамат қой. Ешқашан асып тасуды білмейтін, бір тоға бір қалыпты мұртынан ғана жымиып отыратын сондай бір керемет адам болатын. Ортамызда ылғи ақындар болғаннан кейін барлығымызда сол негізінен сол Жұматай ағамызға қарап бой түзедік. Сол кісіге қарап мынау әдеби орта туралы, мынау поэзия туралы пікірлерімізді қалыптастырдық деуге болады. Ақынның көзі тірісінде Саратан, Ләйлә, Шұғанақ гүл төркіні деген үш жинағы жарық көрді. Кейін ол дүниеден өткен соң Көктемгі хаттар, Ләйлә, Кене жирен деген жыр жинақтары басылып шықты. Жұматай ақындық күйшілігінен бөлек суретші, атбегі тарихшы болатын. Медет Жұмабай, Жансая Биқұрман, Жасұлан Шымкенже, Жетісу телеарнасы. Елдегі карантинге байланысты жетісулық дзюдошылар бірнеше топқа бөлініп дайындық өткізіп жатыр. Олар күзде өтетін Қазақстан біріншілігімен халықаралық турнирлерде топ жаруды көздеп отыр. Жаттығу уақыты аптасына 5 рет 1,5 сағатқа созылған. Азамат Нұқошев 12 жылдан бері дзюдомен кәсіби тұрғыда айналысып келеді. Биыл жасы 25-те. Түрлі деңгейде өткен жарыстардың жеңімпаз атанды. Әйтсе де 2013 жылы сол жақ көзінен ауыр жарақат алып, үлкен спорттан кетуге мәжбүр болды. Дегенмен одан көп уақыт өтпей жатып, мүмкіндігі шектеулі жандар арасында күресе бастады. Қазір ол Азия чемпионы атанып, әлем кубогының қола жүлдегері болды. Биыл қыста Қазақстан чемпиондығын жеңіп алды. Оның ендігі мақсаты Токио паралимпиада ойындарында топ жару. 2017 жылдан Қазақстан құрамасы командасындамын дзюдо күресінен. Осы көп жетістіктерге жеттім осы жылға дейін. Енді қойған мақсатым паралимпиада ойындарына жолдама алып, сөрде жеңімпаз аталу, Қазақстан туын көтеріп, жер білетіп.
бәрі қазақ елін қуантып, ол мен қолымнан келеді. Дзюдошылар қазір бірнеше топқа бөлініп, қаладағы спорт алаңдарында жалпы дене дайындығын өткізіп жатыр. Бірнеше жаттығуларды орындап күш қыздырады. Қауіпсіздік ережесі де қатаң сақталады дейді бапкерлер. Қазіргі уақытта жаттығуды 4-5 баладан бөліп, әр уақытта таңертеңгі уақыт бар, күндізгі уақыт, кешкі уақытта 3 уақытпен балармен осындай алаңдарды істеп отырмыз. Үйлерінде отырып, немесе сыртқа шығатын болса, арнайы өзі медициналық маскаларын тағып, және өзіміздің дәрігерлерімізге аптасына бір рет спортшыларымыздан осы жаңағы індетке қарсы анализдерін алып жатыр, тексерісіп өтіп жатыр. Ол жағын қадағалап отырмыз. Індет сейілсе, тамыз айының аяғында Талдықорғанда республикалық турнирді өткізу көзделген. Ал күз айларында Нұр Сұлтан қаласында Қазақстан чемпионаты ұйымдастырылмақ. Жерлестеріміздің басты мақсаты осы бәсекелерде командалық есепте жүлдегер атану. Жарқын Нұрланұлы, Нұржан Мұқанов, Жетісу телеарнасы. Қадірменді көрермен, бүгінгі айтар ақпарат осы. Ертеңге дейін аман сау болыңыздар.